Ассалаумағалейкум, достар, достар, ассалаумағалейкум! Сіздермен сүйікті ютуберіңіз деп айтайын ба, айтуға бола ма екен, достар? Давайте комментарий жазып кетейік. Және де бүгін біз, достар, бүгін біз ауылдағы өмірді жалғастыра беретін боламыз, достар, ауылдағы өмірді жалғастыра беретін боламыз, достар. Кім білмейді, достар, кім білмейді, бұл біздің ауылдағы өмірдің бесінші сезоны, достар. Иә, ауылдағы өмірдің бесінші сезоны и ең соңғы сезон. Бірақ ең соңғы сезон деп енді күні түсірмей қойыңыздар, өйткені ең соңғы сезон, өйткені ең соңғы сезон бұл кішкене ұзағырақ болады, достар. Может, мен сіздерге алдыңғы каналда айтқан болатын, сол канал сатпай тұрып, менде типа 150 немесе 200-ге шейін апару мүмкінмін, достар. Бұл деген Қазақстанда, достар, рекордты жаратын болады, достар. Иә, 200 деген санды, иә, Қазақстанда рекордты жаратын болады, иә, Майнкрафт комьюнитида, типа осындай 200 серия дегенде. Сол себептен бұйырса, сол рекордты жаруға маған көмектесіп жіберсеңіздер болады. Давайте лайктарыңызды басып, арнама сол үшін тіркеліп кетейік. И және де, достар, менің арнамда уже менің арнамда почти 500 подписчик болды. Давайте енді сіздермен бірге, давайте 1000 подписчикқа шейін апарып тастайық, менің осы арнамдағы бірінші мақсатым. Сол себептен кеттік. Ал так, сіздер білесіздер, алдыңғы серияда менің жабайы досым ауырып қалған болады. И о ема, сен уже от көтпен отырып жатырсың ба жерге? Тоқта, саған орамал ма, көтіне бірдеңке берейін да, әйтпесе, е мә, мына бірдеңке төсе, әйтеуір. Жынды ғой мына, ема, суық тиеді ғой. Алдында сен ауырып жатыр едің ғой, алдында ауырып жатыр едің, жазылдың ба? Ема, сен көтен байқай, көтіне суық тиіп жүрмесін, әйтпесе. Е, қарашы, түрін қарашы, е, оңбаған сияқты отырсың ғой кәдімгідей. Так, мен сен айтпақшы, биттан ба или? О, Денро, саған рахмет, рахмет, осы көмектесіп жібергеніне көп көп рахмет. Енді, е, жоқ, мен битанды, ана пышақты алып ал, өзіңе керек болады, егер де біреу тиісіп жатса, анау мынау дегендей. Е, қуасың ба, жынсың ба? Саған да біреу тиісіп қалса, жай енді сундукқа салып қояйын. Міне, мында сундук бар, міне, пышағымды салып қояйын, битанды өзіме бірге аламын. Ай, міне, бинт бар, бинтті ішінде орауға ұмытпа. Сен осы жақта отыра тұр, мен қазір өзбекте де жалғаймын да, и біз типа үй салатын боламыз, дәу дәу үй салатын боламыз. И және де, достар, и мен, достар, қазір өзбектерді шақырамын да, и осы жаққа үй салатын боламын. Осы бала тан, осы бала деппін ғой, осы кісі таниды екен, типа қай жақта андай күшті күшті үй салатын адамдар, анау мынау деген, соларды жақсы таниды екен. И біз қазір осы адаммен сөйлесіп, қазір осы мін осы адам қазір звондайды, анау мынау дегенде. И маған ноутбугыма звондау керек, соткама, ноутбугыма звондау керек, сообщение керек. И сосын біз уже соларға ақша береміз, олар бізге үй салып беретін болады, дәу дәу үй салып беретін болады. Сол себептен, достар, лайктарыңызды тезірек басып кетейік, арнама тіркеліп кетейік. Осындай қызықты видеолар болады жақында. Кәдімгі өзіме екі этажный дәу үй салатын боламын осынша алмазға, достар. Енді осынша алмазға дәу дәу үй салатын боламын. И сосын барып тағы да досыма да үй салып беретін боламын, осы жабайы досыма да үй салып беретін боламын. Қорықпа, қорықпа, саған да үй болады. Ойбай, туалетке отырып алайыншы, жындымын ғой мен. Айбай, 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 айбай. Так, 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 мында бізде алмаздарым бар, мына жақта да алмаз бар, қараңыздар, мында да алмаз бар. Енді алмаз өте көп, сол себептен қазір мен мында не несіме отырайын и қазір заказ берейін. Так, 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 енді көшенің аты дейді, көшенің аты бізде ауыл 45. Так, ауыл 45-ті, так, опана, оп, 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 так, жаздық. Так, о, достар, енді қазір 1-2 сағаттан кейін келемін дейді, иә. Так, заказ беріп қойдым, жұмысшыларды жалғап қойдым мен. Енді жақында келіп, қазір үйін салып бастайтын болады. Ал біз қазірше, достар, машинаға отырып, достар, қазір біз білесіздер, біз машинаға отырып қайда барамыз, қазір сіздер көресіздер біз қайда баратынымызды. Қазір біз көреміз қайда баратынымызды, қазір сіздер көресіздер. Машинаға отырып алайын қазір. Так, достар, мен машинаны қостым, так, от алдырдым. И қараңыздар, мен қазір кеттім. Так, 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 бісміллә деп ақырындап жүрейік. Ал кеттік, достар. Қазір менің қолымда битам бар, если жоқ, бір қолыма бита, бір қолыма машинамды айдап отырайын. И сіздер білесіздер, достар, алдыңғы серияда, достар, алдыңғы серияда біз атаның үйіне барған болатынбыз, анау маньяк атаның. Біз қазір сол маньяк атаға қайтадан баратын боламыз, достар. Қазір ақырындап. Так, мына қой тұр екен, қойды қағып кетпейік. Мына қара, шөп деген өсіп кеткен, қараңыз, ема. Бір нормально ана қажет адамды жалғап, осы шөпті жұлғызып, барын ремонттап, в общем, қала қылу керек. Осы ауылды да қала қылып тастау керек. Үйде соғамын жақында, достар, екі этажный үйде соғатын боламын. Сол себептен, достар, осы арнаға отырып, лайктарыңызды басып кетейік. Так, мына өте аламыз ба біз, ема? По моему, өте аламыз да, достар, мен білмей тұрмын да, өте аламыз да. Так, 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 аккуратно, аккуратно, аккуратно. Так, так, артқа барайық, артқа, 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 артқа. Так, опана, ё-моё, не болып жатыр мында? Машинам деген неге кіріп кеткен, қараңыздар. Ойбай, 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 кеттік. Ал, ё-моё, сына жаздады ғой. Так, машинамызды осы жаққа қойып қояйық, достар. Жоқ, машинамды, достар, мына жаққа емес. Машинамды қазір басқа жаққа қойып қояйын. Если че қашып жатсақ, достар, если че қашып жатсақ. Так, міне, осы жаққа қойып қояйын машинамды. Так, кілтеп қояйын. Все, достар, машинамды кілтедім. Так, қолыма битам сыйын. Достар, ата тұр, қараңыздар, ата. Так, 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 так. Достар, ата тұр, ата тұр, ата тұр. Ема, не істейміз енді, ата тұр анда. Так, енді тезіректеп нету керек ана атамен қазір. Так, достар, так, так, мен қорқып тұрмын, достар, кәдімгідей. Ема, достар, егер де, достар, сіздер де қорқып тұрсаңыздар, лайктарыңызды басайық. Е, мен не үшін қорқамын? Ё-моё, мен қанша Херобринмен төбелескен адаммын, анау мынау деген, кеттік ау. А бірақ мен Херобрин күші, ой, ночьтың күші кетіп қалды ғой менде. Так, сәлеметсіз, ата, сәлеметсіз, қалыңыз қалай? Так, ей, жынды ма, кет, бар, ұрма мені, кет, кет, мынау жынды ма? Е, төсесіп, бері кел, ау, бері кел. Так, мен саған, мен саған келіп, айбу, ема, достар, жеңіп кеттім. Ема, талдырып тастадым, достар, талдырып тастадым. Ема, жынды ғой, е, достар, есі дұрыс емес. Так, достар, тезірек үйіне барып көрейік, может, үйінде бірдеңке бар шығар. Так, опана, оп, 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 оп. Так, үйінде көріп тұрғандай, пока что бұрынғыдай, иә, бұрынғыдай ештеңе жоқ. Е, ана тез оянып кетпес бұрын, достар, оянып кетпес бұрын. Так, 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 фу, мында бірдеңке бар. О, орындық алып алайықшы, маған керек еді орындық. Так, окей, достар, біз кеттік. Так, мына тезектеп қашайық, әйтпесе, ё-моё, мені қайтадан тірілтіп, мені қайтадан ұрып мұрып жүрсе, достар, маған өте жопа болады. Давайте біз қазір тезірек машинамызға отырайық, кеттік, осы жақтан тезектеп қашайық. Ё, құрсын деп, жынды ғой маған ата деген, кәдімгі псих екен, достар, иә, көріп тұрғандай, жаман псих екен. Так, үйімізге тезіректеп барамыз. Айбу, қой, кешірім сұраймын, кешірім сұраймын. Так, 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 бұны машинамызға қойып қояйық үйге. Бензин де азайып қалды, достар, қазір бензинға бензин құя салайық қазір. Все, бензин құя салу керек бізге. Бізге бензин құя салу керек, бензин бітіп қалды бізде вообще. Бензин деген өте жопа болып тұр. Так, 24 дейді, қанша қалды? 0 проценттік. А, все, бітті, машинамызға бензин қойдық. Жаңбыр жауып отыр, өте керемет, иә, кішкене таза ауа болады. Ендеше біз үйге барып демала тұрайық, сосын барып енді ертең біздің адамдарымыз келген соң видеоны бастайтын боламын. Так, достар, мінекей, менің жұмыскерлерім келді. Так, о, сәлеметсіз бе, сәлеметсіз бе, сәлеметсіздер. Мен көріп тұрмын, мен осы әйтеуір бір күшті жақта, өздерің таныңыздар қай жақ күшті, әйтеуір осы ауылға жақын болса болды. Сол жаққа барып, достар, маған бір ең керемет, ең керемет үйден салып беріңізші, өзіне қатты ұнайтын үйлеріңізді, ең мықты, ең күшті салған үйден салып жасап берсе, мен сендерге ақша төлеп беретін боламын. Осы алмаздан өте көп, сол себептен давайте тезіректеп, тезірек маған дерзкий үй салып беріңдер. Достар, сендерге сенемін, сендерге сенемін. Давайте, жұмыстан сәтті өтсін. Давайте, ертең келемін, ертең тексеремін. Давайте. И, достар, мінекей, жұмыскер жалғадым. И олармен қазір маған ертең 3 күн, 4 күн, 5 күн ба, сондай бір аптаның ішінде әйтеуір мықты үй салып беремін деген, салып беремін деді, салып береміз деді. Сол себептен, достар, енді күтейік енді. Ендеше, достар, сіздерге 1 секунд, ал маған 10 сағат. Ема, достар, біз қазір, аузыма бірдеңке кіріп кетті. Oh my God, достар, не салып тастады мында? Ема, өзбекте че за үй салып тастады ма? Үй ма, пирамида ма, немене мынау? Так, жігіттер, ема, не салып тастадыңдар сендер? Ема, немене мынау, үй ма өзі? Достар, мындай үй бола ма өзі? Қараңыздар, опа, үстіне смело шығасың. Ойбай, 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 ема, достар, сонда мынау пирамида үй ма? Пирамида, дерзкий үй ғой, достар, мынау деген. Қараңыздар, мына стеклосын қараңыздар, ема, пирамида. Так, мына жаққа барайық. Ема, мынау че за бірдеңке тұр екен мында? А, ма, пеш па, сондай бірдеңе ғой, пеш. Так, ема, қараңыздар, достар, че за үй? Ема, жесткий үй ғой мынау деген. Ема, мама, жынды үй салады ғой мыналар деген. Қазір, достар, сендерге ақша әкеліп берейін, иә, сендерге ақша әкеліп берейін, мотивация болсын, кішкене ақша беремін, сосын барып одан соң мен күшті күшті қылып салатын шығарсыңдар. Қазір сендерге ақша әкеліп берейін, достар, иә. Бұл деген просто, достар, өте керемет, бұл деген, достар, өте керемет. Так, сундугымды алып алайын. Так, сундук, так, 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 мында ақша алып алайын. Так, барып ақшаны салып келейін аналарға. Достар, егер де сіздерге де осы үй ұнаса, лайктарыңызды басып кетейік. Егер де осы үй сіздерге ұнаса, лайктарыңызды басып кетейік. Так, мен мұнда ақшаларын салып кетейін. Так, міне, сендерге ақшаларын, өзің бөлісіп аласыңдар ма, анау мынау өте бірдеңке істейсіңдер ғой, в общем, бөлісіп аласыңдар ма, бірдеңке істеңдер. В общем, міне, сендерге ақшаларын қазір тағы да әкеліп беремін, тағы да әлі ақша көп сіздерге беретін. Бұл, достар, просто осы үй деген мықты үй болады деген ойдамын. Енді осы досым екеуміз бірге тұрамыз немесе осы досыма үй салып беретін боламын өзім, иә, өзім үй салып беретін боламын. Так, блин, так, мінекей, ақшаларды алдым, барлығын алдым, кәдімгі беретін боламын. Так, мен саған, міне, осы сендерге ақшаларын. Так, міне. Келіскен бойынша ақшалардың осы ал онда енді сіздерге сәттілік. Давайте, үйді дерзкий қылып салып беріңдер маған. Так, біз енді үйге барамыз қазір. Так, орындық давайте мында қойып қояйық та. Қараңыз, дерзкий орындық та емі, осы отыра бересің кәдімгідей, өте керемет қылып осы отыра береміз. Так, өте керемет. Енді мен қазір видеоны уже аяқтауға аз ақ қалды екен. Так, менде тамақ бар ма өзі үйде? Так, менде тамақ. Так, осы пышақпен барып тамақ алу керек, тамақ алу керек маған. Так, кішкене сәбіз болсын түскеге, сәбіз болсын, сәбіз аламын. И осы сәбізден кейін қазір енді видеоны тезірек аяқтау керек. Сол себептен лайктарыңызды басып кетейік. Енді, мінекей, достар, осындай видео болды. Осы видео сіздерге ұнаса, лайктарыңызды басып, арнама тіркеліп кетейік. Сіздермен болған мен, Денрон. Келесі кездескенше.